Сәлем достар, бүгінгі видеомызда қазақтың ұлттық тағамы құрт көже дайындайтын боламыз. Құрт көже барлық ауруға ем. Суық тисе де, тұмауратсаңыз да, жаңа босанған келіншектерге де осы құрт көжені беретін болған. Ең бірінші ыдысымызға су құйып, қайнауға қойып қоятын боламыз. Екіншіден, мискамызға комнатный температурада суды құйып, көз мөлшермен, оның үстіне 1 стакан ұнымызды сеуіп, жақсылап араластыратын боламыз. Мен миксермен араластыратын боламын. Сіздер миксер болмаса венчикпен, вилкамен араластыра берсеңіздер болады. Достар, видео ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Осындай болып, ұн мен суымыз араласып, біркелкі түйіршіксіз болу керек. Одан кейін суымыз осылайынан қатты болып қайнаған кезде, осы дайындаған массамызды араластыра отыра суға қосатын боламыз. Бәрін біріктіріп осылайынан араластырып алатын боламыз. Одан кейін кішкене қайнауға қойып қоямыз. Осылайынан қайнағаннан кейін үстіне сүзбемізді немесе құртымызды қосып араластырып ерігенше қайнауға қалдыратын боламыз. Құртымыз араласып дәмі шыққаннан кейін үстінен сары майды қосатын боламыз. Сары майды қосқаннан кейін қалауларыңыз бойынша тұз қоссаңыздар болады дәміне қарай. Осыны жасап көріңіздер. Құрт көже өте пайдалы тағам. Бүкіл суықты шығаратын, тұмауға ем, жаңа босанған келіншектерге де өте пайдалы. Мінекей, дайын болды. Құрт көжеміз осындай болып шығады. Ыстықтай ішіп алып, кішкене оранып жату керек, тер шығарып. Ас болсын.